Қызылорда облысы Төретам кентіндегі көп қабатты жалғыз үйдің қазіргі күйі осындай. 70 пәтерлі баспана 30 жыл бұрын салынған. Содан бері толық жаңармаған. Қаңыраған терезе, құлаған қабырға, тозған еден. Сау жері жоқ. Тұрғындар үйді апатты жағдайда тұр деп есептейді. Бірақ билік өкілдері ғимаратқа ресми түрде ондай баға бермеген. Қазір мұнда 20 шақты отбасы өмір сүреді. Суды сырттан тасып ішеді, қыста пеш жағады. Күн суытқанда кейбірі Байқоңырға кетеді. Енді жалғыз өзіміз қаламыз ғой қыстың күні. Бәрі жазда келеді, көшіп келеді, қыс болғаннан, күн салқындағаннан қалаға көшіп кетеді. Қорқып отырамыз, амал жоқ, баратын жеріміз жоқ. Балдарменен жаңағы өзімнің жаңағы жетім балдары бар қолымда, екі інімнің балдары, солармен тұрып жатырмын. Мына үйімізді ішін ремонттап шамалы жаздың кезінде залоққа салайық десек, үйлерің аварий дейді. Аварий болғаннан кейін бізді бір жағына шығару керек қой. Я жер беру керек, я үй беру керек. Осына горттан салбатқан үйлер 5 том салбатыр дегесін дәмеленіп еді. Ең болса көп семьяларға береді шыға деп. Тұрғындар сөзінше 2017 жылы облыстың бұрынғы әкімі үйді жөндеп беруге уәде етіпті. Әуелі су ағатын шатырын ауыстыратын болған, бірақ жұмыс қарқынды басталып, аяқсыз қалған. Төбемізден су ағат, шатырда істеген жоқ, ағаштарын қақит-қақит бойды, халықтан ақшаны жинап алды да, содан кейін жоқ болып кетті. Кент әкімі ақша жоқ деп кесіп айтты. Сөзінше бюджеттен қаржы бөлінбеген. Қазір таңда оған енді неден бөлек кенттің 4-ші деңгейлі бюджет, өздеріңіз білесіз, ол бюджетпен барлық жаңартуға да оған келмейді, сосын бюджеттің өзінің заңдылығына сәйкес оған қаржы да жұмсай алмаймыз. 10 мыңнан астам тұрғыны бар Төретамда бұл көп қабатты үйден басқа жол, таза су, қоқыс көмір мәселесі бар. Жергілікті ақпарат құралдары да тұрғындардың талап тілегін талай рет жазған, көрсеткен. Кент облыс орталығы Қызылордадан қашық, Ресей жалдайтын Байқоңыр қаласына жақын орналасқан. Нұргүл Тапаева, Оңғар Саймосаев, Азамат Жанқатов, Азаттық ТВ.